Арма көрермен, қазақ жері қазақтан кетпесе де, қазақ жері қазақтан кетпесіне іс қылсақ, бұл алаш арысы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының жүрек сөзі. Іс қылу дегеніміз мемлекет ісіне ұқыпты болу деген сөз. Көшелер тарихы бағдарламасының бүгінгі шығарылымы Астана қаласындағы Ахмет Байтұрсынұлы көшесіне арналады. Ахмет Байтұрсынұлы көшесі Елорданың оңтүстік шығысында Алматы ауданында орналасқан. Бұрынғы атауы нөмірі 23-21 көше. Ол Рахымжан Қошқарбаев даңғылынан басталып, Нұрлы жол темір жол вокзалында аяқталады. Тәуелсіздік даңғылын Қасым Аманжол және Сарыгөл көшелерін қиып өтеді. Жалпы ұзындығы 7200 метр. Байтұрсынұлы көшесі бұрынырақта Астананың оң жағалауында болатын. Ол қазіргі Күләш Байсейітова көшесі. Алайда ахаңдай ұлт ұстазына жаңа Астананың жарқыраған жаңа көшесін беру күн тәртібінде тұрды. Ұлтқа тұтқа болған Ахмет Байтұрсынұлы есімі сол жағалаудағы маңызды көшеге берілуінде осындай мән бар. Ахмет Байтұрсынұлы көшесі Астана көшіп келген кезде оң жағалауға берілді. Ол енді қазіргі қаланың бір өнеркәсіп жағы, мына жүз қамқор базар деп айтады. Мына ауызекі сөзде аграрлық қалашық деп айтып қалады. Бұл мынау ескі қазіргі Нұрғизат Тілендиев көшесінен бастап Конституция көшесіне дейін созылатын қазір Күләш Байсейітова атына алып тұрған көше, сол көшеге ахаңның есімі берілді. Ол көшеде ескі үйлер, машина жөндейтін шеберханалар деген сияқты дүкендер әртүрлі шағын-шағын. Соған байланысты қазіргі академик Дихан Қамзабекұлы екеуміз осы мәселе көтердік. Ол кезде тіл басқармасының басшысы Аурасұл Асанғазықызы сол мәселені көтердік. Көтеріп ономастикалық кеңеске салдық. Ол кезде біз Дихан екеуміз ономастикалық комиссияның емес жұмыс тобының мүшесі болатынбыз. Ономастикалық комиссияның үлкен ағаларымыз болатын. Соларға ұсындық негіздеп, ахаңа мына көше кішкене ұяттау болады. Мына ескі қалада бұл жақ жөнделгенше қай заман сол жағалау игеріліп жатыр, қазір көптен көшенің нөмірімен тұр деп соған алдын ала ол көшені белгіледік. Ақылдасып ол қазіргі сол жағалаудағы Ахмет Байтұрсынұлы көшесіне берді. Ахмет Байтұрсынұлы көшесі басталатын тұста президенттік саябақ орналасқан. Бұл жанға сая, отбасылық демалысты тиімді өткізуге арналған саябақ. Әрине осымен де көзге қуаныш, көңілге демеу. Асырып айтқандық емес, бұл саябақ астаналық ландшафты және Астанаға келетін қонақтар мен тұрғындар үшін таптырмас демалыс аймағы. Міне, дәл осындай көлікпен президенттік саябақта отбасыңызбен бірге қыдыруға болады. Президенттік саябақ Астана қаласының Алматы ауданында орналасқан. Оның аумағы 830 мың шаршы метр. Рекреациялық аймақты орналастыру Бейбітшілік және Келісім сарайының құрылысы аяқталғаннан кейін көп ұзамай басталып кетті. Жанға жайлы демалыс орны Астананың 10 жылдығы қарсаңында, яғни 2007 жылы ашылды. 2020 жылы президенттік саябақты, триатлон саябағын және Есіл жағалауын бірыңғай жасыл аймаққа айналдыру жұмыстары жүрді. Соның нәтижесінде бір жылдан кейін бірыңғай жаяу жүргіншілер, жүгіру және велосипед жолдары салынып, жылдың 4 мезгіліне арналған тақырыптық аймақтар пайда болды. Паркте ерекше сәулет, субұрқақтар, жасанды бұлақтар, гүлдер теңізі және су қоймалары мен жалпы панорама биіктен қарағанда ертегідегі Самұрық құсының бейнесінде көрінеді. Ахмет Байтұрсынұлы айтады: «Алашқа аты шыққан адамдар, көсемдіктеріңді адаспай түзу үстіңдер. Өйткені сендер адассаңдар, арттарыңнан алаш адасады. Арттарыңнан ергендердің обал сауабына сіздер қаласыздар». Саналы ғұмырын алаш жолына арнаған ардагер Ахмет Байтұрсынұлы қазақ оқығандарының, интеллигенттерінің ұлтқа қызмет етуін басты парыз, негізгі міндет деп санады. Еңбек жолын мектепте мұғалімдіктен бастап, кейін ойлана келе ағартушылықты тұтас ұлтқа жүргізу керектігін түсінген Ахмет Байтұрсынұлы қазақ газетін шығаруға жұмыстанады. Олардың сауатын ашқанша, олардың саяси жаңағы сауатын ашып деңгейге көтергенше уақыт өтіп кетеді, менің өмірім жетпеуі мүмкін. Сондықтан мен жаңағы үлкен аудиторияны, үлкен жаңағы бүкіл халықты сауаттылыққа, бір жағынан сауаттылықтың негізінде саяси сауаттылығын жаңағы көтеруде соған мен қызмет етуім керек деген ойменен, бір жағынан, екінші жағынан патша үкіметі кезінде, кеңес үкіметінің жаңағы бірінші 10 жылдығында, екінші 10 жылдығында да
бизди казак деп атаган жок, өкүнүшкө карай. Бизди кыргыз деп келди. Мынеки ошо эки маселеге байланышты сондай үлкөн бир шешимге келет. Ахмет Байтуршун улу казак деген газетти дүйнөгө келет. Ошонун негизинде жаңы казак газети сол кездеги казак улутун, казак зыялыларын, казак журтун onun жаңы улуттук санасын, улуттук сана сезимин мемлекеттик деңгээге көтөрүп үлгүрдү. Бизге бүгүн жетиспей жаткан нерсе болсо. Казак жокшу, жогун издеген куугунчу. 20-шы ғасыр басында айтылған бұл сөз әлі де өзекті. Мұны айтқан Байтұрсынның Ахметі. Біз де жоғымызды іздеп, оны бар етсек деп, барымызды мол етсек деп, молшылығымызды кейінгі ұрпаққа тұрақты етсек деп жолға шыққан қуғыншымыз. Тұрақтылық демекші еліміздегі түрлі діни конфессия мен түрлі этнос өкілдерінің басын қосу осы мемлекеттің негізгі саясаты. Міне, менің артымда тұрған халық пирамида деп атап кеткен бейбітшілік және келісім сарайы. Ол Астанадағы Ахмет Байтұрсынұлы көшесі мен Тәуелсіздік даңғылының қиылысында орналасқан ерекше сәулет өнерінің туындысы болып есептеледі. Өздеріңіз байқағандай, бұл жасанды жотаға орналасқан. Пирамида іспетті етіп тұрғызылған сарай 2006 жылы 2-ші қыркүйекте салтанатты түрде ашылды. Ғимарат ағылшын архитекторы Норман Фостердің жобасымен салынған. Болат пен тастан тұрғызылған сарай өзара рухани түсінушіліктің жаһандық орталығына айналды. Ғимарат экстерьері пирамида түрінде болса, сарайдың орталық күмбезді залы Нью-Йорк қаласындағы Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесінің холы тәріздетіп салынған. Бейбітшілік және келісім сарайында Қазақстан халқы ассамблеясы, ұлтаралық және дінаралық келісім орталығы, мұражай, университет 1,5 мың орындық опера залы, кең орталық атриум мен қысқы бақ орналасқан. Сарай ғимаратының құрылысы құбылмалы ауа райын ескере отырып салынған, оның кіреберісі жер астында орналасқан. Бұл Ахмет Байтұрсынұлы көшесі бойында орналасқан Хайвилл тұрғын үй кешені. Ол 8 ірі блоктан тұрады. Ахмет атамыздың ұлтқа қызмет етуде жанқиярлықпен, принципшілдікпен жанашып істеуі бар емес пе? Бұл тұрғын үй кешенінің салынуында да осындай жанқиярлық принциптер бар. Сондықтан да болар, бұл тұрғын үй кешені Ахмет атамыздың көшесінің бойында орналасқан. Тұрғын үй кешені Астананың ең көрікті көшесінде. Президент саябағы, үкімет үйі ғимараты, парламент үйі, жоғарғы сот, шетел мемлекеттерінің елшіліктері, жаңа әкімшілік кешені орналасқан ауданда тұрғызылған. Көлемі 1 миллион шаршы метр. Хайвилл жаңа қаладағы қалашық. Ол Астана қаласындағы еркін арнайы экономикалық аймақ. Оның ішіне халықаралық кездесулерге арналған бизнес орталығы, халықаралық мектеп, сауда орталығы, үлкен парк пен тағы басқа нысандар кіреді. Тұрғын үй кешенінде қолданылатын тұрмыстық құрылғылар заманауи технологиялар бойынша құрылған және сандық жүйелермен жарақтанған. Естеріңізде болар, осыдан тура 13 жыл бұрын Астана төрінде тәуелсіздік Тәңірден келген тәтті сый деп Жамбыл атты ақын бала егемендікті жырға қосқан. Оқ тиіп он шымде ой түсіріп, бітпеген жүрегімде бар бір жарам деп Ахмет Байтұрсынұлы алғаш түрмеге түскен кезде анасына сәлем хат жазады. Анасына жазу арқылы туған еліне өзінің жүрегінде бітпеген жан жарасы барын жеткізеді. Жастайынан тырмысып, ұлтқа адал қызмет етуге бар күш-жігерін жұмсаған қайраткердің көшесі бүгінде Астанадағы тәуелсіздік даңғылымен қиылысады. Ел бүгіншіл, менікі ертең үшін деп Ахмет атамыз сол кезде жазса керек. Ахмет атамыз қателескен жоқ. Ұлты аңсаған азаттыққа міне біз қол жеткіздік. Осындай сақи ұлына тәуелсіз елде тәуелсіздік даңғылы құшағын айқара ашып жатқандай. Оқусыз халық қанша бай болса да, біраз жылдардан кейін оның байлығы өнерлі халықтардың қолына көшет дейтін ахаңның сөзін бүгінгі ұрпақ есінен шығармауы тиіс. Тәуелсіздікті қорғау бұла күшті ғана емес, біліммен жасалған істі де қажет етеді. Қинамайды абақтыға жапқаны, қиын емес дарғасқаны атқаны, маған қиын осылардың бәрінен өз ауылыңның иттері үріп қапқаны. Кезінде Абай атамыз айтқан, Ахмет айтқан, қазақтың ұлт зиялылары айтқан осынау кесір мінез, жаман ғадет бүгінде бойымызда жоқ деп айта аламыз ба? Міне, біз бүгін Ахмет Байтұрсынұлы көшесі бойында орналасқан
Әзірет Султан мешітінде тұрмыз. Алланың үйі. Кезінде Ахмет Байтұрсынұлының халық жауы деп нақақтан нақақ атылуы пешенесіне жазылғандықтан шығар деп ұйғарамыз. Ал бүгінде кесенесінде сүйім сүйегі жоқтығын немен ақтап алмақпыз? Әзірет Султан мешітіне келіп қол жайған барша мұсылманның, барша қазақтың дұғасы ахаң рухына тие берсін. Дәстүрлі ислам стилінде салынған ғибадат үйі, бейбітшілік және келісім, тәуелсіздік сарайлары мен қазақ елі монументі сынды айбынды нысандармен іргелес орналасқан. Жалпы аумағы 13 гектар. Ғылым мен өнер көбейген сайын бейнет кемейді. Бұл Байтұрсынұлының сөзі. Өнер сансалалы. Соның барлығы Астана қаласындағы Ахмет Байтұрсынұлы көшесінде орналасқан Қазақ ұлттық өнер университетінде оқытылады, дамытылады. Бұл талантты, дарынды жастарға шабыт беретін шабыт сарайы. Бұл Ахмет Байтұрсынұлы көшесі бойында орналасқан бейбітшілік қабырғасы. 2018 жылы ашылған монумент. Әлемнің түрлі тілдерінде бейбітшілік ұғымы түрлі дыбысталуы, түрлі айтылуы мүмкін. Алайда беретін мағынасы, түсіндіретін ұғымы біреу ақ. Ол қақтығыссыз, жанжалсыз, соғыссыз әлем құру. Біздегі бейбітшілік қабырғасының Париждегіден айырмашылығы бұл мультимедиалық құрамдас бөлігі. Қабырғада сондай-ақ оның төбе жағында Қазақстанның жетістіктері туралы фильмдер көрсетіледі. Мақсат бұл орынды әлемнің түкпір-түкпірінен келетін қонақтар үшін көрікті жерге айналдыру. Сондай-ақ бейбітшілік бұл Қазақстан таңдаған даңғыл жол екендігін түсіндіру. Астаналықтар көп жыл зарыға күткен үлкен театр ғимараты. Қалибек Қуанышбаев атындағы Мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театры бұрын Омаров көшесінде орналасқан. Кейін міне өздеріңіз көріп отырсыздар, жаңа ғимарат салынды. Бұл Ахмет Байтұрсынұлы көшесін қалалықтар мен қонақтар арасында танымал етуге ықпал етеді. Айтпақшы, Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл толуына орай өткен ЮНЕСКО көлемінде тойланған той дәл осы қара шаңырақ Қалеки театрында басталған. Ахмет Байтұрсынұлы қазақ әліппесі мен қазақ тілі оқулықтарын жазуды 1910 жылдардан бастап қолға алады. Онымен қоса қазақ графикасын жасауға кіріседі. Сөйтіп 24 таңбадан тұратын өзі қазақ жазуы деп, өзгелер Байтұрсынұлы жазуы немесе төте жазу деп атаған қазақтың ұлттық тұңғыш графикасын түзеді. Одан осы жазуды үйрететін әліппе жазып шығады. Ахаң енді жан-жақты ғалым болған адам ғой. Соның ішінде әрине балаларға арналып тұңғыш жазған әліппесі ерекше. Сонымен бірге үлкендерге де сауат ашқыш жаңағы әліппе жазды. Сонымен бірге тағы да тек қана осымен тоқталып қойған жоқ ахаң. Анау тіл білімінің әліппесін де жасаған ахаң. Сонымен тағы да анау журналистиканың әліппесін де ахаң бастады, ахаң жазды. Ахаң барлығының тұңғыш терминін тапқан адам. Сондықтан да тілшілер де, журналистика зерттеушілері де, сонымен бірге әдебиет зерттеушілері де ахаңды айналып өте алмайды. Байтұрсынұлы көшесі бойында орналасқан Бином мектебі ұлт ұстазының есімімен аталады. Басқадан кем болмау үшін білімді, бай һәм күшті болу керек. Білімді болуға, оқу бай болуға, кәсіп күшті болуға бірлік қажет. Байтұрсынның ахметі осылай дейді. Майзаның ұшынан білімнің күші артық заманда бізге зиялы ұрпақ қажет. Әрине, адами капиталдың дамуы дегеніміз де осы. Ендеше Ахмет Байтұрсынұлы көшесіндегі Бином мектебінен түлеп ұшқан ұрпақ ұлтқа адал қызмет еткей деген тілегіміз бар. Байтұрсынұлының біз әуелі елді түзетуді бала оқыту ісін түзетуден бастауымыз керек. Ұлт жұмысы үлкен жұмыс. Үлкен жұмысқа көп жұмыскер керек дейтін қанатты сөздері бүгінде өзекті. Біз қазір Ахмет Байтұрсынұлы және Мұхамеджан Тынышбаев көшелерінің қиылысында тұрмыз. Қазақтан шыққан тұңғыш теміржол саласындағы инженер, тарихшы, ғалым, Алашорда
үкіметінің мүшесі, Алаш қозғалысының негізін салушылардың бірі Мұхамеджан Тынышбаевтың тағдыры да Ахмет Байтұрсынұлымен ұқсас. Өйткені 1927 жылы салына бастаған Түрксіб темір жолының басшысы осы Мұхамеджан Тынышбаев халық темір жол салды деп қуанып тойлап жатқан кезде кеңес үкіметі тарапынан тұтқынға алынады. Міне қос тұлғаның тағдыры ұқсас және бүгінде Астана төрінде қос тұлғаға берілген көше де қиылысып жатыр. Мүмкін бұл сәйкестік, мүмкін бұл кездейсоқтық. Оны бағамдау патша көңілді көрерменнің еркінде. Ахмет Байтұрсынұлының есімі республика көлемінде бір ауылға, 200-ден астам көшеге, 39 мектепке, бір әуежайға және 2 музейге берілген. Музейлер Алматы қаласы мен Қостанай облысында орналасқан. Бұл енді өте сәтті берілген көше деп есептеймін. Өйткені ол көшенің бойында Әзер Сұлтан мешіт тұр. Мысалға, біздің жамағат баратын тәуелсіздік алаңы қиып өтіп жатыр. Қазақстан республикасының бас алаңы. Иә, мына жанында тәуелсіздік сарайы тұр. Ұлттық өнер академиясы тұр. Ол көше және қазіргі жаңа нұр жол вокзалына тіреліп тұр. Қарап отырсаңыз. Көшенің вокзалдан, аэропорттан басталуының үлкен мәні бар. Өйткені қалаға келген адам бірінші көретін сол көше. Енді қазіргі бір ой, бір арман деп айтса болады. Ахаңа сол ана вокзалдың алдында үлкен алаң бар. Қазір ол абаттандырылып жатыр. Ертең ол жерге гүле гүледі, анау ағаштар өседі ертеңгісін. Сол кезде ахаңның еңселі ескерткішін қойса. Өйткені көптеген байқасақ, мына үлкен өркениет елдерге де, шетелге шығып жүргенде де, мына ресейде де, тіпті өзімізде де мысалға екінші Алматы вокзалында Абылай ханның ескерткіші тұр деген сияқты, Абылай хан даңғылы басталып тұр деген сияқты, сол әлі ахан қарсы алса. Бізді қазрадио.фм сайтынан тыңдай аласыздар. Қазақ радиосы. Нұрлы жол темір жол вокзалы. Орталық Азиядағы ең ірі темір жол вокзалы кешені. Құрметті жолаушылар, Астана қаласына қош келдіңіздер. Жол жүріп бара жатқан жолаушыларға сәт сапар тілейміз. Астананың жаңа вокзалында Қазақ радиосының роликтері қосылып, жолға шыққан жолаушыға мемлекеттік тілде ақпарат таратады. Байыптап қарасаңыз, мұнда да ахаңның қолтаңбасы бар. 1921 жылы радио торабын Қазақ даласына алғаш жеткізгенде Ахмет Байтұрсынұлы. Бүгінде Қазақ радиосы өзінің тарихын ахаң есімімен тікелей байланыстырады. Ұлт ұстазының әр ісі ұлтшылдығымен өміршең. Қазақ барда қайраткер тұлғасы тек биіктей береді.